Сәлем, достар! Бізі бар-барнасына қош келіңіздер. Сәлемен бірге, достар, мен Айша, менің каналыма қош келіңіздер. Достар, бүгін біз мамам екеміз бірге, короче, back to school жасауға шықтық. Мен сіздерге уже алдыңғы видеода айтқанмын. Мен, короче, мектептен шықтым, яғни 9 сыныпты бітірдім, 10-11-ді оқымаймын. Шок контент. Және де сол медресеге түстім, үш қоңыр деген медресеге. Сондықтан бұл темада бір видео түсіреміз. Кімнің таңдауы, не үшін деген. Сондықтан да мен бүгін back to school үш қоңыр медресеге деген видео түсіремін. Яғни мен школьный форматым юбка ондай алмаймын, кәдімгідей медресеге кетін киімдер алатын боламын. Сіздерге осы видео ұнайды деген үміттемін. Міндетті түрде лайк басыңыздар, менің каналыма тіркеліңіздер. Олай болса, осымен мен видеоны бастаймын. 6-7-12 біз бастаймыз, кеттік. Ема, достар, біз келдік уже. Жоқ. Ну, это вам, да? Саған етті. Мен жоқ. Мен келмін мендік. Неудобно, джинсы. Юбка еще. Достар, короче, қараңыздар, өте көп нәрсе алдық. Прям қанша киім болды. Осының қайсысы ұнайды, сонысын бәрін алады. Потому что бірінші рет Айша орамал таған деп тұр, сол үшін қалағанын алып бердім. Әдемі болды. Өзіне өзі күледі, болтады. Достар, күлмеймін. Вроде бы нормально. Ну, просто қараңыздар ұзын болып тұр, но оған қысқарта салам деп отыр. Ну, так вроде нормально. Красота, да? Сыртынан без рукавка кигесін, бізде вообще мощь болды. Ұзын болып тұр енді. Артынан онша емес болып қалды. Сол ғой. Еще мына жерде. Артынан онша емес болып қалды. Мына жерінде тұрған жоқ. Да? Ну, так нормально болып тұрған еді. Жаңағы нормально болды негізі. Ол күшті. Да, ол күшті. Короче, мынандай бір юбка алдым. Ну, алған жоқпын, қарап отырмын, но енді білмеймін, прикольно. Иә. Ну, өте ұнап тұр маған, но мына белі білмеймін, кішкене үлкенде болып тұр. Белін кішкене, короче, қысқарту керек, потому что прям скучно сақтап тұр. Артынан чуть-чуть қысқартады. Ең кіші размері ғой мынау. Иә, ана ұзындығын қысқартқызамыз. Юбка, в общем, андай қалтасы бар, әдемі, тұршы. Деп түсіріп тастаймын ба? Короче, екінші нандай юбка, бұл маған вообще ұнап тұрған жоқ, потому что, во-первых, бұл өте қатты қалың материалы, и андай мұрзып қалады, мына өздеріңіз көріп тұрғандай. Еще маған прям неудобно болып тұр. Еще бүйтіп жабысып тұр. Сондықтан да мен андай жаңағы предыдущий юбка сияқты материалдар нормальный. А мынау не очень. Трикотаж, да, значит, сен? Ну, походу. Давай, көреміз. Короче, на ішінде типа орамал сияқты кофта. Мынау не очень болып қалды, маған ұнап тұрған жоқ. Мамам айтып тұрған жоқ. Шалбар болды нормальный. Шалбарды аламыз, оны алмаймыз. Белдігі бар, короче, мынау күшті. Но мынаны алмаймын, то есть мынау мен шалбарды аламын. Мынаны алмаймыз. Мына кофтасы күшті, мынау кофта еще басында орамалымен. Орамалда демекен. Сыртынан шарф лақтыра салып болды. Мама маған ұнап тұрған жоқ реально, потому что қараңыздар, қалтасы бар екен, респект, конечно, но мына жер вообще ұнап тұрған жоқ. Еще прям неудобно, короче. Короче, следующий нандай кішкене странный болып тұр, но вроде бы удобный, но он прям будет қатты удобный. Это самый большой плюс, конечно. Но бұны, короче, медресеге кигізбейді. Но бұны далаға кигізеді зато. Осындай, короче. Білмеймін, қазір аламын ба, алмаймын ба. Вроде бы аламын. Вроде бы алмаймын. Короче, мынаны алмайтын болдым, потому что маған отырған жоқ. А если маған ұнамаса, мен оны кие алмаймын. Со, мен де алшы, алшы деп жалынып жатырмын да, бірақ ол ұнамаса, ертең кимей қояды. Босқа тұрады. Шапкет? Алайық. Білмеймін. Сенің цветің ғой, күшті тұр, сенің түріңді ашып тұр да. Ну, блин, нормально, да? Я могу надеть. Ну, тоже надо себе избить, конечно. Ну, ты типа... Кигенсон, киевасн, да? Кигенсон, да? Ну, вообще, я? Ой-ой, ой-ой. Я? Наверное. Кигенсон, она торговый дом, дорогая, видео цель, сейчас мы будем.
Мороженостар біз алдық. Целый пакет 60 мыңға шықты, короче. Ну, бәрін алдым. Енді маған медресеге, ну, бәрін алмадым. Медресеге кетін заттар алу керек, потому что мен далаға кетін заттар алдым. Ну, шалбарлар басынан. Енді маған юбкалар керек. Короче, достар, тағы да үшеу таптым басқа магазиннен, мынандай біреуі. Ну, юбкасымен. Маған медресеге юбка ғана кездеді. Сондықтан да мынандай екінші юбка, мынау қатты ұнады маған. И мынандай тоже юбка. Короче, мына екеуін алмадым, прям мына жерде жаман ыстық. Мына екеуін алдым, еще біреу ақ, и мынандай юбка. Короче, осы екеуін алдым жаңағыны. Әдемі тұрды. Короче, достар, біз өте көп заттар алдық, өте көп киімдер алдық. Көшеге и медресеге. Но енді маған орамал алуғана қалды, қалғандарын барлығы өте бөліп шығады. Сондықтан да біз енді тамақ жейміз. А, намазник бар. Намазник. Пижама? Пижама, еще не сне брнип, повтался на день вам. День уже футболка сенда, вот, в принципе, джана, на рукав не дал. Короче, алатный алек. Да, сумка дружерик, а я хкие малый дерик. А я хкие малый дерик. Да, хорстен баскапан это мешка. Вдруг там туфли только одевают? Да нет, кроссовки тоже можно. Вот менің крышем и нанам. Мамамның салаты, мамам пельмень заказывает, пожалуйста. Короче, достар, біз алмаған өте әлі көп заттар бар екен, сондықтан да шаршап, біз ең бірінші тамақ ішуге келдік. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мынау крыш маған қатты ұнады, сондықтан да неужели әлденіп алып, дәлші бардық. Достар, бәріңізге сәлем. Короче, достар, уже мен Back to School түсіргеніме бірнеше күн болып кетті. Бірақ мен сіздерге обзорды енді ғана түсірейін деп жатырмын. Себебі мен бүкіл заттарымды, там юбкаларымды барлығын мен қысқарттым. Енді ол қысқартудан келді, сондықтан да мен енді смело көрсете берсем болады. Өйткені мына жерде өте көп пакеттер. Енді мен кеше сіздерге видеоға түсіріп, бірнеше юбкалар алдым, бірнеше орамалдар алдым. Короче, өте көп нәрсе алдым. Және де кеше мен оны видеоға түсірмедім, бірақ мен то есть бүгін осындай бір нәрсе алдым. Бұл тоже, ну, колледжге байланысты. Осындай бір нәрсе алдым. Және осындай бір нәрсе алдым. Сондықтан да қазір осы 1 2 3 4 5 6 пакетке мен сіздерге обзор түсіретін боламын. Сіздерге осы видео ұнайды дегенім тема, міндетті түрде лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Және де достар, тағы да бір нәрсе айтуды ұмытып кеттім. Мен, кстати, Back to School деп айтып жатырмын, бірақ мен Back to School, короче, колледж, Back to College сияқты болады. Бірақ енді сіздердің сүйікті рубрикаларыңыздың аты Back to School болғандықтан, мен именно атын осылай, ну, атын сөйтіп қойып жатырмын, короче. Ой, болса, давайте тез-тез обзорды бастайық. Так, достар, негізі мен сіздерге видеоны көп түсірсем де, барлығын до конца түсірмедім. Мен видео түсірместен тағы да бірнеше заттар алдым. Сондықтан да қазір барлығын сіздерге көрсетем. Бірінші сол киімдерден бастайық. Менде киімдерден 3 пакет. Ең үлкен пакетінде бізде бүкіл там юбкалар, сондайлар. Мен қысқартуға берген заттар. Ал мына үлкен пакеттің барлығын пикенте ательеге апарып қысқарттық. Бірінші юбкадан бастап, бірінші юбка менде осындай. Осындай атласный юбка, короче. Білмеймін, маған өте удобный болды осы юбкада. Сондықтан да мен осыны алдым. Міне осындай. Өте күшті, короче. Екінші көйлек бұл, екінші юбка бұл мамамдікі. Мен бұны сатып алмадым. Мамам үйден тағы да бірнеше юбкаларды көрсетті, сосын мен ұнағандарын алдым. Осындай, білмеймін, короче, мынандай трендовый дейді, әйтеуір осындай юбка алдым тоже. Бұны тоже қысқартты бізде. Үшінші юбка, иә, достар, үшінші юбка бізде тоже мамамдікі. Но мынау юбка маған қатты ұнады, потому что қараңыздар, прям жап жасыл, әдемі. Осындай жапырақтары бар. Ну, осындай прям жапырақтарымен. Осы көйлек, осы юбка маған қатты ұнады. Себебі прям, ну, түсі де ашық, еще удобный өте. Сондықтан да мен бұны мамамнан обязательно алып алдым. Есі что, достар, мамам оларды кимеймін деп өз берді. Мен типа тартылған жоқпын. Келесі юбка тоже мамамдікі. Короче, мынау тоже мамам юбкасы. Мен мамаммен бірге сол неге шыққан кезде мамам айтты, короче, айттым, осындай сіздің үстіңіздегідей осындай типа костюм алғым келеді деді. Сосын мамам айтты, как раз мынаны ала бер, мен бәрі бұны киім келмейді. Еще бұны, короче, бірнеше жыл киген, сондықтан да осындай, ну,
не прям, короче, хороший мотовоптер, но маған қатына да себебі бұл прям жып-жылы. Как раз күн суыды, сол кезде нан смело келсе болады. Вот. Бұл тоже мамам дека, бұл бізде 4-ші юбка болды. Келесі 5-ші юбка, достар. 5-ші юбка, менде даже этикеткасы мені. 5-ші юбка менде осында обычный, қоңыр түсті юбка. Достар, енді мен юбка киген жақсы көрмеймін, өздеріңізде білесіздер. Бірақ енді колледжде маған көп сайтты, даже барлық айтты, шалбарда болмайды деп. Бірақ мен білмеймін, может быть болады. Но көп сайты, короче, юбка ғана киет барлығы, тек қана юбка кигізеді деді. Сондықтан да мен енді каждый день оларды ауыстырып-ауыстырып киемін. Себебі мен мына жерде 10 шақты юбка алып алдым. Білмеймін енді. Короче, осындай юбка қоңыр. Ну, бұл тоже өте жеп жеңіл, там колледждің ішінде жүргенде, там анау мынау. Сондықтан да осыны тоже алдым. Бұл 5-ші юбка болды вроде бы, да? Әрине? Иә. 5-ші юбка. Мынау уже бізде шалбар, 5 юбка алыппын походу. Мынау шалбар, бұны тоже қысқартуға бердім. Осындай қалталар бар, бұл короче двойка, осындай тоже қысқартты. Мынау бұл өте прям күшті, мен тоже бұны сол колледждің ішінде киемін. Сосын қысқартуға берген нәрсе, ол тағы да осындай намазник. Мен намазнигім короче уже маған қысқарып қалды. Сондықтан да осындай намазник. Бұл уже жасыл түсті, білмеймін, осы мата и осы түс маған қатты ұнады. Сондықтан да мен сразу осыны алдым. Өйткені білмеймін, мамам айтады осы түс мені ашады деп. Но білмеймін, достар, сіздерге қалай. Енді сіздерге көрінбейді, но алда көресіздер короче осындай. Мына жерлерін кесіп тастады, но почему то мына жерде жіп те. Ну короче осындай. Осы заттардың барлығын мен қысқартуға бердім и қысқартқан апайға біз 15 мың теңге төледік, прикиньте. Сіздер қысқартудың барлығын, ну типа қысқартқанның өзі 15 мың теңге шықты. Но ну нормальный короче. Зато бізде бір пакет бар. Келесі бізде осындай екі пакет бар. Мына пакетте менде барлық орамалдар, сондықтан мен бұны пока сосын көрсем. Ал екінші пакет ол осындай. Бұл жерде уже қысқартуға, ну қысқартпаған заттар. То есть бірінші зат, бұл маған қатты ұнаған зат, себебі бұл осындай типа комбез, ну осындай да, осылай киесің, мына жерде кәдімгі бүкілі жабық тұрады и бұл жерде еще и сразу орамал, то есть как бона идет. Осындай киіп аламын, потом сыртынан орамал кие саламын, ну обычный шарф сияқты орамал кие саламын и потом бұның сыртынан сразу футболка кие салуға болады, себебі если даже футболка андай кішкене прозрачный болса, бәрібір мынаның іші жабық тұрады және де барлығы көрінбейді. Міне көріңіздер ма, өте күшті. Маған қатты ұнағаны осы. Самый удобный, бұл короче білмеймін скафандр ма бір нәрсе, мен бұны түсінбедім не екенін, но осындай короче атлас, ну атлас емес. Ну короче, білмеймін матасы, но осындай тоже бір нәрсе. Келесі мынау короче жаңа қысқартқан мамамның юбкасының сырт, ну үсті. Бұл осындай. Мамамның үстінен көрген шығарсыздар, иә, енді типа енді менің үстімнен көресіздер. Осындай. Білмеймін, маған қатты ұнады. Енді осындай штукасы бар и замогы бар и капюшоны бар. Сондықтан да прикольно. Келесі бұл соңғысы жаңағы мынау розовый шалбардың үсті тоже жаңа айтқандай ол комбез. Мен білмеймін, бұны ойлап тұрмын, там может быть бізде дышы сондай бір нәрсе болса мен сондайларға киемін деп тоже спортивный двойкаларды алдым. Өйткені енді как без спортивный, достар, мен если честно әрең жүрдім, спортивный кие алмай, ну то есть сатып алдым, бірақ та юбка оларды мен бірінші рет киейін деп тұрмын. Прикиньте, менің стилім вообще мынандай да, ну типа шалбар, ну точно юбка көйлек емес. Сондықтан да мен білмеймін вообще қалай болады. Мен негізі бүкіл киімдерді тек колледж үшін алып жатырмын, мен білмеймін оны далада кие аламын ба, сол үшін мен қатты қорқамын короче. Ну осындай спортивка короче. Маған қатты ұнаған, достар, мына жерде ада деп жазылып тұр, яғни айша дәлділ. Ну короче, достар, и осындай ну капюшоны бар. Маған қатты ұнағаны, бұл өте жеңіл. Такс, ема достар, мен короче кейбір заттарды сіздерге көрсетуді ұмытып кеттім, себебі оларды мен кішкене ертерек алдым сол ательеден, өйткені келесі күні бізде уже экзамен болды. Сондықтан да кейбір заттарды мен сразу алып алдым. Короче, осындай юбка тоже бар, қараңыздар. Ну бұл юбка маған тоже ұнады, но
мен экзаменге барып осы юбкада жүріп көрдім, маған қатты ұнады, прям удобный. Бірақ білмеймін, маған бүкілі жаман қарады, мен вообще түсінбеймін неге. Хотя мына жерде барлығы орамал таққан адамда, ну қыздар, там ата-аналар болды. Короче, білмеймін, маған жаман қарады ма, или маған сөйтіп көрінді ма, короче, сондай болды. Или достар, білмеймін, короче, мен қорқам вообще, басқа адамдар не ойлайды деп сөйтіп всегда ойлап жүрем, басым жасамайды, хотя сол, короче, достар, бәрін айтсам, осындай юбка, білмеймін. Бұл какой-то бір фэнтези юбка. Мен андай юбка ешқашан киіп көрмедім, білмеймін, вроде миленький такой. Өте, ну, еще удобный, да. Осындай сондай киіп жүрем, маған бәрібір. Не деп ойлайды, ойлай берсін. Еще осының сыртына мен осындай ақ кофтан кидім. Тоже өздеріңіз көріп тұрғандай жеңі бар. Және де осындай, короче, смайлик. Кстати, біз осы екеуін алған жерде үшқоңырды бітірген бір апай сатушы болды, прикинсі. И вот айтты, типа, осы налармен жүре беріңіз, өте удобно болады, өте күшті, деп сөйтіп айтты, короче. Сондықтан да мен шоке болдым, конечно, сонда қыздарды именно сондай жерде кездескеніме, короче. Кешіңіз. Келесі, бізде уже екінші двойка, тоже спортивный, бұл осындай шалбар, жасыл түсті, фисташковый тоже. Енді екі спортивная двойка жетеді. Сосын осындай тоже кофта. Мен бірақ бұны алдында киген жоқ, вообще киген жоқпын бұны. Білмеймін, маған прям қатты ұнады деп айта алмаймын, но өте удобный. Қатты ұнағаны, мынау прям жаман ұзын. То есть ұнамағаны прям жаман ұзын. Но достар, мамам айтады, наоборот, бұл күшті деп, себебі типа барлық жерімді перекрывать деп тұрады, еш жерің көрінбейді, еш жерің ашылып қалмайды неше айына. Сондықтан да мен тоже осыны алдым, маған да ұнады. Мамам айтады, короче, мына цвет сені ашады деп, бүкіл осындай цветтерді алғызып қойды, короче. Ну енді өзім де қаладым ғой, есі что, өйтіп ойлап қалмаңыздар, мамам заставила деп. Сосын екінші намазник жаңа жасыл түсті болды, екіншісі осындай көк түсті. Бірақ мен үйден тағы да бірнеше намазник алып кетемін, себебі мамамда бірнеше намазник бар кимейтін. Осындай тоже көк түсті. Матасы прям күшті, себебі осылай созылады. Все, осындай менде бітті. Енді соңғы пакет, ол тоже киімдер, тоже мынадай дүкеннен. И бұл жерде бізде орамалдар. Орамалдар енді капец, достар, өте көп. Мысалы, мен мына орамалды экзаменде кидім. Бұл, короче, шарф сияқты. Мен шарф сияқты өте удобный. Но, блин, достар, прикиньте. Короче, мен экзаменде жүрім, да? Ну, экзаменде емес, енді, короче, сабақта өзім очередімді күтіп жүрім, да? И потом жел болады, да? Мына аяғым түсіп қалады, потом ол скафандрмен бар ғой. Скафандрмен қаламын. Мен андай скафандрды өзім ғана кие алмаймын. Бит жабыстыратын орамал бар ғой, ішінен кетін. Соны вообще кие алмаймын, себебі менің түрім вообще мынандай болып қалады. Сондықтан да мен де лагерьдің кесірінен бірнеше комплекстер алып қалды сол орамалға байланысты. Сондықтан да мен всегда осындай шарфтар или сыртына бір нәрсе орап бүйтіп аламын хотя бы. Өйткені, ну енді достар, түрім просто не очень болып қалады да. Сондықтан да мен всегда осындайларды киіп жүремін. Жел соғады да анау түсіп қалады, өзім білмей қаламын ғой. Ладно, хотя бы кішкене сезілсе да, мынау орамалдың кесірінен артында не түсіп қалғаны белгісіз, а. И потом деген жүрем, маған что-то қарай береді. Сөйтсем мынау түсіп қалған ғой, достар. Сонда мынау түсіп қалған, мынандай аппақ болып жүрмін. Еще деген экзаменге бара жатқан кезде айтады, орамалыңызды тағасыз ба дейді, достар. Какой позор. Короче, осындай вообще орамал туралы айтуды ұмытып кеттім. Осындай, короче, прозрачный, ол бәрібір ішінде орамал болады. Короче, өте көп подростковый орамал тағатын қыздардан осындай орамалды көрдім. Еще ана магазинде де тоже көбісі киіп жүрді, еще көбісі, ну короче, көп орамалдар именно осындай матада болды. Сондықтан да мамам да и мен де сондай орамалдар алып алдық. Так, жаңағы шелковый, ой, міне тағы да біреуі. Бұл тоже тура жаңағындай, бірақ уже бас... ақ түсті міне осындай. Тоже прозрачный. Такс. Келесі осындай жаңағы скафандр, блин. Білесіздер, короче, бүйтіп киіп алады. И вот осыны киген кезде менің түрім жоспар кетеді, сондықтан да мен бұны кимеймін. Осымен жүремін, потом мына орамалды киемін, ана түсіп кетеді ғой. Е, молодцтар, какой позор. Түрімді анаяқта ужас. Короче, осындай біреу. Потом жаңағы мынаның, короче, ішіндегі скафандры осы тоже по цвет типа болу үшін. Так, потом, ну достар, өте көп нәрсе алдым бар ғой. Ужас, прям өзім шо
шок болып қалатын бар ғой. Екінші скафандр, мына скафандрдың, ну, типа, формалары әртүрлі. Мына жерде қалай көрсетуге болады? Ну, мына жерде осындай да, типа, обычный. Ал мынау екінші скафандр уже басқа түсті, кішкене ақшылдау түс. И бұл жерде бізде уже, ну, вообще, типа, обычный. Без ничего, без вырезов, там анау-манау. И все, вроде бы, осы екеуін алдым. Да? Да. Осы екі скафандр, короче, и мынаумен қосқанда үш, менде үйде да тағы бірнешелер жатыр, сондықтан да көп прям алмадым. Вот. Келесі осындай орамалдарға көшейік, иә. Бұл мамамда бар, короче, мамамдағы орамалдар маған қатты ұнады, сондықтан да мен де осындай біреу алып алдым. Тура мамамның ағы сияқты, короче. Просто мамама күшті жарасады, білмеймін енді, мамамның түріне қарап алдым. Мамамдікі неге алмадыңыздар десеңіздер, енді сонда достар, мен бүкіл мамамның киімін алып кетейін ба? Мне кажется, ондай сұрақ ешкім қоймады, но ладно. Осындай, короче, мынандай бір орамал. Но, достар, оның бір жаманы, ол типа шар сияқты емес, просто сразу, да? И вот екіншісі, міне осындай, да, типа без шар сияқты емес, сразу осындай орамал. Бұл вообще қиын болады, себебі бұл вообще ұшып кетеді, достар. Ужас. Мына жерге мен енді келесі андай орамал таққан кезде мына жерімнен короче бүкіл жеріме ине қадап қоямын, чтобы она ұшып кетпеді. Келесі осындай матада. Мен негізі бұндай орамалдарды мынау көйлекпен киіп, ой, юбкамен киюге алдым. Сондықтан да, ну, еще тағы да менде көк мынау бар. Ну, короче, сондайлармен киіп тастаймын. Осындай, маған білмеймін, көк түсі прям қатты ұнайды, особенно осындай. Да, осындай да алдым. Келесі ады тоже бізде Айша Даден. И бұл тоже обычный, самый обычный, прям без ничего. Жаңағы шарф емес, ақ орамал. Сонда болды бізде бірнеше орамал алып тастадым, базар жоқ. Сосын нарукавниктер тоже алдым, себебі енді футболка кигенде, ну, короче, кейбір кезде енді қолың ашылып қалуы мүмкін, сондықтан да тоже алып алдым. Осындай біреуі ақ, осындай. Так, екіншісі тоже, екіншісі бірақ қара алдым. Білмеймін енді, достар, қара может быть керек болып қалады, но қара ол мынандай, короче, мына жеріне саусақты тығып, типа волейболдағыдай бүйтіп бар ғой, сондай болады, короче. Осындай екі нарукавник алдым. Мен негізі нарукавник ана жақта да бар, сондықтан да соларды да аламын. Но еще нарукавник, білмеймін, мен көп кимейтін сияқтымын, өйткені мен мына скафандрыма соны киіп жүремін, потому что оно прям удобный өте. Енді бұл болды деп ойлайтын шығарсыздар, жоқ әрине. Чек. Мен еще мынандай заттар алдым, короче. Мынау не деп ойлайтын шығарсыздар әрине. Жаңағы шарф бар ғой, сіздерге даже көрсетейін, иә. Мен, например, мынау шарф осылай киемін. Негізі соны алып алу керек еді бар ғой, осылай киемін да, потом мына екеулері мешать етеді или түсіп кетеді, например, менің кезімдегі сияқты. Сондықтан да осы домалақты штуканы аламыз да, ішіне бүйтіп саламыз екеуін де, и типа бүйтіп шарф сияқты істеп қоямыз, осылай болып тұр, типа. Сондықтан типа сондықтан да бұл тоже удобный зат екен, оказывается. Сразу алып салдым, всегда енді тағы жүремін, маған сабақ болды ол. И потом осындай просто обычный ақ инелер. Все, осымен менің именно киімдерім бітті, неужели. Келесі, достар, енді бүгін алған заттарымды айтайын. Мынаны бүгін алған жоқпын, өтірік айтамын, кеше алдым. Кешірім сұраймын. Бұл, короче, зеленый базардан алған кроссовка. Мен негізі таңдай беремін, таңдай бермеймін прям, типа оригинал ма, оригинал емес па, сондықтан да жазбаңыздар, мынау оригинал емес деп. Мен білемін, зеленый базардан қайдан оригинал табасың. Қандай кроссовка деп ойлайсыздар? Коробкасы мыж-мыж базар жоқ. Әрине осындай ақ кроссовки. Менің, короче, кроссовкам мал болып кетті. Сонда новыйын алайын, өз-өзіме ұят болмайын деп новыйын алдым. Осындай минимализм. Бұл типа Adidas. Adidas. Даже Adidas. Ну ладно, достар, кім қарайды менің аяғыма, дейсіз ба? Даже қараңыздар, прям Adidas. Ну хотя бы мына эмблемасы көрініп тұр, главный, и мына жерде үш полоска тұр, главный. Сондықтан да надеюсь ойлап қалады. Не мынау, достар, калькулятор жазып қойған ба мына жаққа? Ема, реально калькулятор андай не істеп қойған ғой.
компьютерде істейтін бар ғой. Сол істеп қояды, короче. Осылай. Ну енді мына жерін нан алып тастаймын. Айта апайда тоже алып тастасам болады деді, сондықтан да алып тастаймын мынаны. Ну а так өте күшті, әдемі, қараңыздар. Ну, менің бұрынғы кроссовкам ұқсайды, сондықтан да осыны алдым. Бұны енді пока что әлі киген жоқпын, сондықтан да сосын кием. Так, келесі мынадан алайық. Бұл бізде, короче, косметика. Мен и так-то косметика алдым пока что. Көп алмаймын, себебі менде и так-то барлығы бар, және де вообще колледжде не үшін красить етесің. Енді бұл косметика емес, осылар бұл просто уходовый заттар. Себебі енді ол жерде уходовый точно керек болады. Біріншісі осындай крем алдым. Бұл, короче, отбеливающий крем. Маған көпсіз жазасыздар, мен қара қыз болып кеттім деп. Маған достар типа обидно деп ойламайсыздар ма, как бы? Ладно, сіздер да, даже мамамдар айтады, ну, менде как бы немного комплекс пайда болды сондықтан да. Сондықтан да мен, короче, енді кожамды отбеливать ететін боламын осындай қылып. Трэш, достар, ужас. Осындай, маған айтты ана жерде апай, өте күшті, прям алыңыз деп, короче, до конца осыны рекламировать етті. Сондықтан нормально шығар деп алдым енді, білмеймін. Да, ну, тиктоктан да көргенмін негізі, сондықтан да алып жатырмын. Бұл, короче, отбеливающий, увлажняющий, короче, айтты. Таңертең тұрған кейін жағыңыз, сын түнде жатарда жағыңыз болды, кожаңызды өзіңіз танымай қаласыз деді ғой примерно. Сондықтан да осыны ладно деп алдым. Келесі осындай. Бұл бізде солнцезащитный крем. Мен басым жасамайды кішкене, себебі солнцезащитный кремді SPF-ті мен ну, типа, жаз бітіп жатқанда енді алып жатырмын. Ой, достар, қозы жоқ, но бұның маған қатты ұнағаны бұл осындай SPF. Мен, ну, типа, осыны жағасың, сосын мынаны жағасың. Ну, сұрадым, типа, солай істеуге бола ма дедім. Конечно, істеуге болады, істей беріңіздер. Сондықтан да давайте. Вау! Прям өте әдемі. Достар, қандай күшті. Өте күшті, әдемі, супер-пупер-мупер. Купер. Реально увлажнять етіп қалыпты, мынандай, короче, көрініп тұр, иә. Ұнағаны мына жерде мынандай бар. Супер. Бұл, короче, 50+. Білмеймін енді осыны до конца рекламировать етіп, сондықтан да осы екеуін алдым. Мынау, короче, типа докторский бір нәрсе. Доктор Алфима, короче, өзім де түсінбей қалдым, осындай. И мынандай. Білмеймін енді бұл вообще дұрыс көмектесе ма, мен сіздерге сосын айтамын. Сондықтан да вот, мен бұны реклама жасап жатыр деп ойламаңыздар, маған вообще ақша төлеген жоқ, сондықтан да реклама жасап жатқан жоқпын, если что. Келесі соңғы пакет. Нақты H&M-де жатып тұр, бірақ ішінде вообще өте көп магазиндерден. Бірінші енді мынау пакеттен ұят болмасын деп сол H&M затын көрсетейін. Осындай, короче, носки. Бұл жер 7 штук, но бұл қысқа носкилер. Типа қазірге, күн жылы кезге осы носкилерді аламыз. Үйде тағы да менде ұзын носкилер бар, еще тағы ұзын носкилер алу керек. Себебі енді орамал таққаннан кейін қысқа носки вроде киюге болмайды. Или болады, ну білмеймін, короче, осындай носки алдым. Сосын Денисова бардық, короче, но еще осындай салфетка алдым детский мирдан. Юкосан деген, бұл вообще тут, типа, достар, балаларға арналған. Но, достар, вот оно үлкен, еще жақсы качество, себебі біз бүкіл неміз, памперсымыз, бүкіл бұлардың салфет, солардың барлығы Юкосаннан. Ну, бәрібір, достар, мен колледжге алып кетем осында, на заттардың барлығы, мен ешті колледжге алып кетем, сонда соларды түсіріп атырмын. Келесі. Енді, достар, личный гигиена деген заттар болады, ну, лично емес, гигиена, короче. Осындай Миннесотадан мочалкалар алдым. 2 штук. Осындай розовый. Потом осындай тырнақалғыш алдым тоже. Өте әдемі. Динозавр. Мына жерде 2 штук, короче. Біреу. Ойбай, бісміллә. Ну, екеулері, короче, по-разному алады. Но мен бұны алып кетем енді. Осы екеуі. Сосын менде Миннесотадан осындай бутылка, маған қатты ұнағаны осы әрине. Негізі, о, ашылды осындай, короче, бутылка. Өте прям емкісті күшті, өте көп нәрсе құйып алып ішуге болады. Объем көп, короче, мен бұған там чай, ну, скорее всего, чайларды соларды құйып алып ішем. Себебі бұл прям удобно, достар. А, все жабылмай, а, все жабылды.
И на жерінде бүйтіп істі. Мен бірақ түсініп тұрған жоқ, типа, ол жер әне чай ішіп, прям істеуге болады ма, деп. Но, например, надеюсь, болады. Мен екі бутылка алып барам, бірі осындай. Екіншісі, волейбол тренировкадағы бір бутылканы ала салам. Оған там су сондайларды құям. Себебі, енді тоже керек болады деп ойлаймын. Ну, комнатада ішкенге. Ну, короче, осындай. На жерде френдшип деп тұрып тұр, осындай бутылка. Келесі бізде өте күшті зат, достар. Бұл, кстати, менің обзорымдағы соңғы зат. Мынандай. Не деп ойлайсыздар? Бұл, короче, басты кептіретін специальный орамал. Такс. Осыны аламыз. Но мен чуть-чуть түсінбей жатырмын, но... Ладно. А, немнож. Ну, типа, например, сіздердің шаштарыңыз су-су деп есептейік, бірақ мен су-су емес, но ладно, достар. Осылай істейді, походу. Такс. Такс. Достар, мен нан істейм дегенше уже тыншыл білетін болдым. Походу осылай. Короче, достар. Маған кішкене мынаны үйреніп алу керек деп ойлаймын. Все, достар, мен түсіндім. Мынаны түймесі бар екен, осылай істейміз. И типа бүкіл шашымды. Достар, короче, өздеріңіз түсіндіңіздер иә, чуть-чуть мен вообще дым түсінбедім. Но осындай примерно бұны мамадан сұрап алу керек, өйткені мамам жаңа істеп көрді, ал менде дым шықпады. Мына жерде де кішкене жазылып тұр екен негізі. Енді түсініп жатырмын, бірақ мынаны істесем, типа сухой шашқа ғана істеу керек. Мен қазір вообще дым істелінбейді. Сондықтан да вот осындай өте өте жақсы нәрсе. Ладно, достар, істеп көре салайын, все же. Бітеді. Бітеді, типа бүкіл шашты жинап алады да. А потом типа бүйтіп қояды ғой, типа. Короче. Зато орамалдың орнынан, хотя орамал по-любому керек болады. Короче, осыны алатын боламын тоже. Осымен менің енді обзорым бітті. Бұл менің соңғы затым болды. Өздеріңіз көріңіздер, мен өте көп зат алдым. Даже киімдерден 3 пакет, потом там крем, мочалка, носки, бутылка. Солардан тоже 1 пакет шықты. Еще аяқ киім. Вот, достар, енді осымен менің обзорым бітті. Сізге осы видео ұнады деген үміттемін. Міндетті түрде менің арнама тіркеліп, міндетті түрде лайк басуды ұмытпаңыздар. Себебі, достар, мен сіздерге алдыңғы видеоларда уже колледж туралы, там басқа челлендждер шығарамын. Ал қыркүйектен бастап уже сіздер менің, ну, примерно мен колледжде қалай өмір сүріп жатқанымды көретін боласыздар. Ал болса, достар, осы менің видеом ұнады деген үміттемін. Бәріңізге рахмет. Қош сау болыңыздар.